Сәлем достар, бүгін біз химия пәнінен пайдалы геологиялық химиялық қосылыстар жайлы сабақ өтетін боламыз. Ең алдымен жер қабатының құрылымын зерттеп өтейік. Ол дегеніміз не? Жер қабаты күн жүйесіндегі күннен әрі қарай санағанда үшінші болып тұратын ғаламшар. Енді бұл жер негізгі үш геосферадан тұрады. Ол жер қыртысы, мантия және ядро. Мына суретте көріп тұрғандарыңыздай, бірінші тұрған жердің ішкі ядросы және сыртқы ядросы, одан кейін мантияның ішкі мантиясы, сыртқы мантиясы және жер қыртысы литосфера болып табылады. Енді біз ең алдымен ішкі ядросынан бастап зерттеп өтейік. Қақ ортасына орналасқан жердің қақ ортасына орналасқанында біз ядро деп атаймыз. Оның тереңдігі 2900 шақырымды құрайды. Ал орташа радиусы 3500 шақырымға тең. Ядроның қатты, ішкі және сұйық сыртқы ядро деп бөлінеді. Мына суретте көріп тұрғандай сары қозғалыста тұрған, тоқтамай қозғалыста тұратын, оны сыртқы ядро дейміз. Мына қатты болып дөңгелек болып тұрғанда, оны біз ішкі ядро деп атаймыз. Ядроның ішкі аймағы қатты. Ғалымдардың зерттеуіне сәйкес заттардың қаттылығы үлкен температура және қысыммен қамтамасыз етіледі. Бұл құрамда темір, кремний, күкірт, оттегі, сутегі де болуы әбден мүмкін. Демек, келесі жердің мантиясы. Жер қыртысы мен ядро арасында 30 шақырымнан 2900 шақырымға дейінгі тереңдікте мантия орналасқан. Бұл мантия деген ғаламшардың ең ірі бөлігі. Оның массасы жер массасының 67% және оның көлемінің шамамен 83% құрайды. Ол мынау жерден 90 км тереңдікке дейінгі жоғарғы мантия және төменгі мантиядан тұрады. Суретте көріп тұрғандарыңыздай, мынау ішкі мантиясы, оның оболочка болып тұрған, ол сыртқы мантиясы. Және мантияда заттардың, мынау литосферадағы төменде мантия бетінен шамамен 200 км тереңдікте астеносфера орналасқан. Заттардың агрегаттық күйіне қарай астеносфераның қаттылығы мен тұтқырлығы төмен. Енді мантияда орын алатын үдерістер жер қыртысында және жер бетінде әсер етеді. Ол қандай үдерістер? Ол құрлықтардың қозғалуы, ол вулканизм, жер сілкіністері, таулардың түзілуі және кенді орындардың қалыптасуының себебі. Бұның осындай үдерістердің барлығы осы мантияға қатысты. Мына сіздер видеода көріп тұрғандарыңыздай, бұл қазір бізде вулканизмнің сыртқы бейнесін көріп тұрсыздар. Міне дәл осындай реакциялар бізде жүреді. Келесі жер қыртысы. Жер қыртысы деген жалпы не? Ол литосфера, жер қыртысы және жоғарғы мантия бөлігі. Жер қыртысынан және астеносферадан дейінгі жоғарғы мантия бөлігінен тұратын жердің бір қабықшысын литосфера деп атайды. Мынау сыртқы қабығы, жердің жоғарғы мантиясындағы тығыздық, беріктік және тұтқырлық қасиеттері төмен қабат астеносфера деп аталады. Мына суретте көріп тұрғандарыңыздай, сіздерде ғалымдар және қыртысын жоғарыдан төмен қарай шөгінді, гранит және базальт қабаттарынан тұратын анықтайды. Сіздер және мантияны көріп тұрсыздар, және литосфераның міне көрсетіп қойған қалай орналасқандығы. Құрлықтардың астында бұл базальт қабаттардың барлығы тек қана жұқа шөгінді қабаттардан тұрады. Мұхиттың жер қыртысында гранитті қабат жоқ. Міне осыны біз есе сақтап алайық, достар. Және бұның барлығын бізде зерттейтін ғылым бар, оны геология деп атайды. Геология бұл жердің құрамы мен құрылымның, оның жаңағы табиғи дамуының тарихын, ондағы тіршіліктің туып өршуін зерттейтін ғылым. Бұны біз жаңағы айтып өткен мантия, ядро, жердің қабаты, бұның барлығының ішінде әрқайсында химиялық құрамы,
физикалық қасиеттерін және оның әртүрлі жағдайы болатынын біз білеміз. Енді осы химиялық элементтердің қандай болатынын нақтырақ айтып кетейік. Бұны зерттеген Кларк деген американдық геохимик. Осы кісінің атымен аталып кеткен. Мына сіздер кеседе көріп тұрғандай, химиялық элементтің басым көпшілігі оттегі кремний алюминий. Бұл 80%-дан асып өтеді. Оттегі 49%, кремний 29,5%, алюминий 8,114%, темірі 5%, кальций 3,63%, қалған 3-ке дейінгі ол натрий, калий, магний болып табылады. Сутегі бізде 1%-ға дейін, ал бұның барлығы 99%-дан асады екен. Келесі бізде достар минералдар. Минералдар дегеніміз ол жерде геологиялық және геохимиялық үдерістер нәтижесінде түзілген ішкі және сыртқы құрылымы, қасиеттері бойынша біртекті қатты химиялық қосылыстар. Егер осыны нақтырақ өтетін болса, ол жер қыртысындағы минералдар құрылымдарға тау жыныстарына топталады. Ол қандай екен? Ол магмалық, метаморфтық, шөккен тау. Магмалық жыныстардың құрауышына кремний, гликонизем осылар кіретін болады. Метаморфтықта тақтатастар, мрамор солар кіреді. Шөккен тауда теңіздерде, көлдерде әртүрлі жергілікті жыныстардың ыдырау өнімдері болып табылады. Мысалы, міне магмалық тау жыныстарында көріп тұрғаныңыздай суреттегідей гранит, цинит, гапро, базальт, вулкандық тоқ, жаңағы вулканнан пайда болған әйнектер, міне осылар жатады екен. Ал енді шөгінді тау жыныстарына бұл жаңа судың тартылуына байланысты пайда болған тастар, әктас, құмтас, ас тұзы, тас тұзы, осы ыдыраудан пайда болған тастар. Ал метаморфты тау жыныстарына ол бағалы мрамор, кварцит, жаңа сазды сланец, гнейс деген осындайлар кіретін. Осымен достар, сабағымыз аяқталды. Пока-пока.